Самарқан таулының тұрғындары дәрігерлік амбулаторияға зәру. Қарағанды облысындағы бұл елді мекенде енді жаңа ғимарат бой көтереді. Медпункт әзірге ескі үйлердің бірінде отыр. Жалпы ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында ең көп медициналық нысанда осы Қарағанды облысы салып жатыр. Руслан Нұрланұлын тыңдайық. Самарқан таулық округінде 1700-ге жуық тұрғын бар. Елді мекендегі дәрігерлік амбулатория осыдан бірнеше жыл бұрын өртеніп кеткен болатын. Ал қазір мына ескі үйде уақытша қызмет көрсетіледі. Дегенмен де кейбір медициналық қызметтерді көрсетуге мүмкіншілік жоқ. Жұмагүл Әлкеева 26 жыл бойы осы ауылда мейірбике болып жұмыс істейді. Дәрігер маманның жоқтығын білдірмей, ауыл тұрғындарына қолдан келгенше көмек көрсетіп жүр. Бірақ аяда үй таршылық етеді. Қажетті құрал жабдықтар да тапшы. Ана бұрынғы істеп отқан үлкен ғимаратымыздың төбесі жанып, уақытша осы амбулаторияда жұмыс істеп жатырмыз. Бұл жердің жағдайы бізге өзіміз шамамыз дегенше еңбек етіп жатырмыз. Мына жерде бізде акушерский кабинет, ар жақта бізде прививочный кабинет, балаларға прививка жасаймыз. Ауыл тұрғындары сырқаттанған жағдайда көбіне 100 шақырым жердегі аудан орталығына қатынайды. Сәби күтіп жүрген аналар мен қарттарға бұл қиындық тудырады. Жұртшылықтың қуанышына орай биыл жаңа емхана салына бастады. Қазір іргетасы құйылып, қабырғасы қаланған. Осы емханамыз өзімізге қызмет етсе, тезірек бітсе деп армандаймыз. Жаңағы емдомның әр түрі болса дейміз, жеке-жеке кабинеттер болса деп армандаймыз. Енді ескі емханамыз енді сонда да емделдік қой. Ол енді өз 60 жылдан асқан сондай. Тар кабинеттері бәрі тар сондай болатынды. Жаңа дәрігерлік амбулаторияның құрылысы қазан айында аяқталуы тиіс. Бұл жерде ауыл тұрғындары күндізгі стационарға қаралып, физиотерапия және басқа да ем түрлерін қабылдай алады. Қазіргі таңда дәрігерлік амбулаториямыздың іргетасы қаланып, қабырғасы көтерілді. Қазіргі таңда кәріз жүйесін ретке келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Электроқұрылғылары бәрі ғимаратқа тартылды. Осы құрылыс аяқталғаннан кейін барлық медициналық құрылғылармен жабдықталатын болады. Ауылымызға дипломмен жаңа қызметкерлер медициналық келеді деген үміттеміз. Жалпы облыс бойынша 92 ауылда медициналық нысан салынады. Бұл мақсатқа қазынадан 14 миллиард теңге қарастырылған. Жаңа емдеу мекемелері ашылған соң жас мамандар жұмысқа қабылданады. Руслан Нұрланұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды облысы, 24 кезет.